Балалар ауруханасының қызметкерлері өмірден озған әріптестерін еске алып, спорттың 5 түрінен турнир өткізіп жатыр. Дәстүрлі шара биыл 3-ші рет ұйымдастырылды. Ашылу салтанатына әріптестерінің жақындары арнайы шақырылды. Коронавирус инфекциясының екпіндеп тұрған кезінде бұл ұжым бірталай әріптесінен айырылып қалды. 23 дәрігер түрлі себеппен көз жұмды. Қайғайсы да өз ісінің білікті мамандары. Қатарында қарапайым дәрігерден бастап профессор, медицина ғылымдарының докторы да бар. Аурудан ажал құшқан әріптестерінің еңбегін ұмытпас үшін ұжым 3 жылдан бері турнир ұйымдастырып келеді. Алғаш рет 22 жылы ковидтан кейін ұйымдастырғанбыз. Себебі сайыстың негізгі себепкері болып осы ковидтің уақытында қайтыс болған біздің әріптестеріміз, оған дейінгі қайтыс болған әріптестерімізді еске алу мақсатында ұйымдастырылды. Ұйымдастырылудың идеясын біздің кафедраның жетекшісі, қазіргі таңда Түсіпбалиев Асылбек Балашевич, сол екеуміз отырып, осындай бір көңілсіз күндерді артта қалсын деп, жаңа жақсылықпен бастап, жаңа бастамамен осы сайысты ұйымдастырып, сол уақытта ең алғашқы сайыс біз үшін бір сынақ болды. Дейтұрғанмен сол сайыста тек қана кафедра ұйымы болды, азғантай ғана мына хирургия бөлімшесінің жігіттері қосылды. Қазіргі таңда бұл сайысқа кафедра бөлімі, больницаның барлық бөлімшелерінің дәрігерлері қатысуда. Еске алу шарасын қолдап, спорттық шараларға белсене қатысатын әріптестердің де қатары артып келеді. Биылғы турнирге спорттың 5 түрінен 60-тан астам медицина қызметкері қатысуға ниет білдірген. Сайыстың өткізіліп жатқанына жалпы 3-ші жыл. Мен осы бірінші жыл оқуға түскен жылдан бастап басталған болатын осы үрдіс. Әріптестерімізге үлкен аға буын, әріптестерімізге үлкен рахмет айтам. Осы сайысты өткізіп жатқан өмірден озған аға буын апаларымызды еске алу құрметіне жасалып жатқан сайыс түрлері өте қызықты, өте жоғары деңгейде өтеді жыл сайын. Және де алдыңғы жылдары балаларға көмек ретінде шаралар жүргізілген болатын осы сайысқа жиналған қаражат көлемінен. Мен жалпы өзім үстел теннисіне және де футбол сайысынан осы жылға қатыспақпын. Бір айға жоспарланған спорттық шараны маусымда медицина қызметкерлерінің мерекесі күні қорытындылауды жөн көрген. Белсенді қызметкер үшін сыйлықта сыйақы да қарастырылған. Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.